бүгін сіздермен бірге 100 жаса каналы Жапон халқының ұзақ өмір сүруінің сыры неде екенін айтатын боламыз. Менімен бірге соңына дейін болыңыздар. Және де каналыма тіркеліп, маған қолдау көрсетулеріңізді өтінемін. Ал достар, кеттік. Жалпы дүние жүзінде ең ұзақ өмір сүретін бұл Жапон халқы. Жапон адамдарының ұзақ өмір сүруінің сыры шикі балық пен теңіз балдырларын тұтынуында емес, әлемде жылы мұхиттың бойында орналасқан көптеген ел бар. Онда жергілікті тұрғындар таңертеңнен кешкеге дейін теңіз өнімдерін, жемістер мен көкөністерді жейді. Алайда олардың өмірі жапондардан 2 есе қысқа. Олардың ұзақ өмір сүрудің құпиясы жапондар өте сыпайы. Олар сөйлескен кезде басқа адамды ренжітпеуге тырысады. Әлемде Жапония сияқты басқа позитивті ел табу қиын. Олардың күріш егетін жерлерде аз, табиғи байлықтар да көп емес. Осындай экономикалық жағдайға қарамастан, олар рухани күшке бай. Сонымен қатар жапондар әлемдегі ең бай ұлт саналады. Бұл елдегі орташа айлық 3,5 мың ақш долларын құрайды. Елдің осындай жетістікке жетуінің басты сыры мынада болса керек. Жапондар ең алдымен өз ойларын тізгіндеуді үйренген. Олар теріс ойлар адамның көңіл күйін түсіріп қана қоймай, денсаулыққа, болашаққа кері әсер етеді деп түсінеді. Сол себепті жапондықтар өз сөз қорларынан жоқ деген сөзді алып тастаған. Бұл елдің 7-дегі баласынан 70-дегі қартына дейін теріс пікірден, кері ойдан бойларын аулақ ұстайды. Әлемнің кей тұрғындары болашақтың осы ойдан басталатын ұғына бермейді. Ой болашағыңыздың дәнегі. Ойыңызды қалай суарсаңыз, болашағыңыз да солай өседі. Әр нәрсенің түбі сайлы болуы үшін басы байлы болуы керек. Демек, ұзақ өмір кешемін десеңіз, теріс ойдан ада болыңыз. Әр жапон балаларын мейлі мектепте, мейлі үйде, мейлі жұмыста болсын, өз ойын басқара алатындай және өзінің жағымсыз ойларының басқалардың өмірін бұзуына жол бермейтіндей табиғи жолмен тәрбиелейді. Жапондарда қалыптасқан тазалық, мәдениеті және жеке гигиена, денсаулық туралы жалпы түсінік маңызды рөл атқарады. Жапон зейнеткерлері көбіне белсенді, сүйікті ісімен айналысады, немесе қоғамдық жұмыстар істейді. Осылайша олар өмірінің мәнін сақтап, оны ұзартады. Қысқаша айтқанда, олар адам өз өмірін өзінің ойы мен құндылықтары арқылы өзгерте алады дегенге сенеді. Жапонияда бұл сенім шындыққа айналған. Алайда біз жапондар сияқты өз ойымызды бақылай алмаймыз. Сондықтан сәл болса да денсаулығыңызды жақсарту мақсатында мына әдістерді пайдаланыңыз. Су тіршіліктің нәрі. Ғалымдардың айтуынша адам организмі 65% судан тұрады екен. Судың адам денсаулығына тигізетін пайдасы мен маңызы өте үлкен. Күніне 2 литр су ішу керек деген кеңестерді жиі естиміз, бірақ пайдаланбаймыз. Судың пайдасы: суды жеткілікті мөлшерде пайдаланған жағдайда ағзадағы тұздар мен токсиндер шығарылады. Сондықтан жұқпалы аурулар мен улану кезінде көбірек ауыз суын ішу ұсынылады. Терінің сұлулығын сақтап қалу үшін үнемі таза су ішіңіз. Өйткені сусыз тері құрғап, өз серпімділігін жоғалтып, әжімдердің пайда болуына әкеліп соғады. Ағзаға су жетіспеген жағдайда ішек баяу жұмыс істейді. Сол себепті кейбір адамдардың аузынан жағымсыз иіс шығады. Оның дұрыс мөлшерде тұтынуы жүрек ауруларының даму қаупін 41%-ке төмендетеді. Адамның иммундық жүйесіне пайдасы үлкен. Суды аз ішетін адамдар әртүрлі ауруларға бейім болады. Тамақтану алдында 5-10 минут бұрын су ішсеңіз, сіздің тәбетіңіз жоғалады. Бұл арықтауға да көмектеседі. Ағзада судың аз болуы бастың ауруына әсер етеді. 2 стакан сұйықтық ішсеңіз, бастың ауруы басылады. Алайда суды мөлшерден көп ішуге және де қатты ыстық ішуге де болмайды. Қатты ыстық ішкен жағдайда асқазанда ойық жара немесе панкреатиттің басталуына әкелуі мүмкін.
Денсаулықты қалпына келтіретін тағы бір қарапайым әдіс аш қарынға бал қосылған жылы су ішу. Бал қосылған су несімен пайда деп ойлайсыз? Бал қосылған жылы су ең әуелі организмде табиғи процесті жандандырып, асқазанның жұмысын белсенді етеді. Кейбір мамандар алдымен аш қарынға су ішіп, сосын барып бал қосылған жылы су ішу керек деп кеңес береді. Тағы бір айта кететін, суды емдік мақсатта пайдаланатын болсаңыз, қайнатылмаған су ішу керек. Суды міндетті түрде аш қарынға ішкен дұрыс. Және лимон қосылған жылы судың да адам ағзасы үшін пайдасы бар. Лимон қосылған жылы судың пайдасы құрамында аскорбин кислотасының болуында. Нәтижесінде мұндай сусын ағзаның иммундық жүйесін нығайтады. Сонымен қатар лимон қосылған су қан құрамындағы қантты азайтып адамды сергітеді, организмге қуат береді. Адам қанша литр су ішу керек? Негізгі орташа есеппен адам баласы күніне 2-2,5 литр су ішу керек деп айтылған, бірақ адам салмағына және физикалық белсенділігіне, өмір сүру салтына қарай әр адамның нормасы әртүрлі болады. Мысалға, 50 кг кісіге 1,5 литр су ішу қажет, яғни 1 кг-ға 30 мл сумен есептелінеді. Оянғаннан кейін 1 стакан ішкен дұрыс. Содан соң тамақ ішер алдында 20-30 минут бұрын немесе тамақтанғаннан кейін 3 сағаттан кейін суды ішуге кеңес беріледі. Денсаулықты жақсарту үшін шәй, кофе, сүт, айран емес, тек қана таза суды пайдалану керек. Шөлдесеңіз шыдап тұрудың қажеті жоқ, бірден су ішіңіз. Сонымен қатар, салауатты өмір салтын сақтап, спортпен айналысыңыз. Ерте тұруды әдетке айналдырып, таза ауада күніне бір мезет болса да серуендеңіз. Бүгінгі тақырыбымыз осымен аяқталды. Сау да саламат болыңыздар, ауырмаңыздар, жүз жасаңыздар.